Атырауда мемлекеттік бағдарламамен берілген баспана сапасыз болып шықты. Тұрғын үй құбырлары қазірден жарылып, үнемі ыстық су атқылайды. Кәріз жүйесі де жиі бітеледі. Базынасын айтуға жиналғандар бұл мердігердің салғырттығы дейді. Нысанды сол күйінде қабылдап алған әкімдіктегілерге де ашулы. Мәселенің мән-жайын әріптесім Нұрлыбек Бағыт біліп келді. 300 пәтерлік бұл тұрғын үйдің құрылысы 2016 жылы басталған. Қолданысқа 4 жыл бұрын берілді. Көп ұзамай пәтер иелері үйдің сапасыз екенде көз жеткізген. Нысандағы құбырлар үнемі жарылады. Жылдар бойы ол судың бәрі балалар ойын алаңының астына жиналған. Халық жарық пен ауыз судан да тарығады. Сарыла күтіп қол жеткізген баспанадағы кемшіліктер реттелсін деген талап қойып отыр. Ал детский площадка ғой. Детский площадканың астының бәрінде тұрба тұр. Кешегілікте жарылды ана жер, ана жердің бәрі полный ісі судан толып тұр. Осы келгені 3 жылдан бастап көрдім, 3 жыл бойына біздер осы проблемен шегіп келе жатырмыз. Представляете, что может случиться, если когда-то... Қараңыздаршы, мына ойын алаңының асты суға толып тұр. Қарап жатқан ешкім жоқ, желілердің ешқайсысы дұрыс жұмыс істемейді. Бізге назар аудару үшін міндетті түрде оқыс жағдай болуы керек пе сонда? Үйді қабылдар алдында әкімдік қайда қараған? Осы уақытқа дейін бармаған жеріміз жоқ. Мардымды жауап та, жұмыс та жоқ. Көпқабатты үйдің құрылысына бюджеттен 3 миллиард 400 миллион теңге бөлінген қаржы жеткілікті болса да мердігерлер жұмысқа салғырт қараған дейді жауапты басқарма басшысы. Кемшілік бар. Бұл жерде мердігер тарапынан кеткен кемшіліктер мойындау керек. Құрылысшылардың сапасыз жасаған жұмыстары. Біз гарантияның уақыты өтпей тұрып бірнеше рет ескерту бергенбіз. Сол уақыттан бастап бұл жұмыстар ары қарай жалғасын табу керек. Егер бұл жерде СПК араласып өз деңгейінде жұмыс жасай алмайтын болса, біз өз тарапымыздан ары қарай сотқа шағымнан бұл міндетті түрде жасатамыз. Жұмысты бұған дейін бірнеше мәрте шағым естіген кәсіби кадрлар қауымдастығы компаниясы жүргізген. Мердігерлермен байланысқа шыққанымызбен ақпарат алу мүмкін болмады. Енді тұрғындарға шенеуніктердің сөзіне сеніп күтуден басқа амал жоқ. Ал егер атқамінерлер уәделерінде тұрмаса, қыста жағдай мүлдем қиындайды дейді халық. Нұрлыбек Бағыт, Айбек Байзақ, ТДК 42, Атыраудан.